Мұқағали Мақатаев. Поэзия, поэзия, менімен егіз бе едің? Сен мені сезесің бе? Неге іздедім? Алауыртқан таңдардан сені іздедім, қарауытқан таулардан сені іздедім, сені іздедім кездескен адамдардан, бұлақтардан, бақтардан, алаңдардан, шырақтардан, оттардан, жалаулардан, сені іздедім жоғалған замандардан, сені іздедім досымнан, қасымнан да, ақша бұлттан іздедім жасымнан да, сенбе дедім ақ нөсер ашылғанда, қызыл жасыл шұғыла шашылғанда, көкжиек пен көкжиек қосылғанда, махаббаттан іздедім, сағыныштан, арманымнан іздедім, алып ұшқан сәттерімнен іздедім, жаңылысқан, сені іздедім, сені іздедім жадырау жабығыстан.